Армысыз ардақты көрермен, бұл сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы, және оның жүргізушісімен Айман Болатқызы. Бүгін біздің студиямызға келген қонақтармен таныстырайын. Қаракөз еңсеген қызы Тілеумағанбетова, Ақтөбе облыстық мамандандырылған физика-математика мектеп-интернатының директоры, және Сандуғаш Мұратқызы Нұрмағанбетова, Есет Батыр атындағы Ақтөбе облыстық мамандандырылған көп салалы лицей-интернаты директорының орынбасары. Студиямызға қош келдіңіздер. Бүгін 29 ақпан біздің күнтізбемізде 4 жылда бір мәрте қосылатын осы күн, және ертең 1 наурыз біз рахмет алғыс айту күнін атап өтеміз. Бұл біздің елбасымыздың жарлығымен биыл алғаш рет осы мереке біздің күнтізбемізге енді. Бұл мереке Қазақстан халқы ассамблеясының жаңағы ашылған күнімен байланыстырылады, және де бұл алғыс айту күні жалпы қазақ халқына, өзге ұлт өкілдерінің алғысы, немесе енді жылдан жылға бұл мерекенің ауқымы да үлкейе береді, ұлғая береді деген сенімдеміз. Алғыс айту әрине ешқашанда біріне де болмайды. Мысалы, ата-анамызға алғысымыз, балаларымызға алғысымыз, оқушыларымызға, ұстаздарымызға алғыс. Сондықтан осы күн аясында ертең енді мектептерде біздің шаралар өтеді, бүгіннен бастап өтіп жатыр үлкен ауқымды шараларымыз. Сіздердің өз басқарып отырған қазір білім беру ұйымында қандай шаралар өтіп жатыр? Мысалы, Қаракөз еңсегенқызы, өзіңіз айтып өтсеңіз, осы 1 наурыз алғыс айту күніне орай қандай шараларыңыз бар? 1 наурыз алғыс айту күніне бүгін міне үлкен шара басталды мектебімізде. Ақтөбе дарын өңірлік ғылыми орталығымен бірлесе отырып, елбасымен 20 жыл елбасымен біргеміз деген тақырыпта үлкен шара өтті. Яғни ғылыми жобалар жарысы өтті, және мектебімізде дебат клубы бар. Сол дебат клубы үлкен бір тақырыпты алып, сонымен пікірсайыс өткізді. Әрине, тек қана бүгін емес, ертең үлкен шарамыз басталады тағы да. Кластар арасында анаға рахмет, өмірге келген, әкеге рахмет, өмірге қамқор болған, атаға рахмет, әжеге рахмет, ұстазға рахмет деген үлкен шаралар өтеді. Әрине, айтып отырмын ғой, мектептер ешқашан да бұндай мерекелерден қалыс қалмайды. Оқушыларымыз, біздің ұстаздарымыз белсенді. Елбасына алғыс айту деп өзіңіз айтып өттіңіз, иә? Осы орайда қазір, мысалы, бізде Назарбаев университеті бар Астана қаласында. Осы университетте оқып жатырған түлектеріңіз болса? Біздің түлектеріміз, 13 түлегіміз Назарбаев университетінде оқып жатыр. Қазір соның 4-ю бітірді. 4-ю қазір шетелде оқып жатыр. 20 жыл жаңа айтып отырсыз, 20 жыл уақыт өтіпті осы сіздің білім ордасының іргесі қаланғанына. Осы уақыт ішінде алтын белгімен бітірген оқушылар қанша? Біздің мектебіміз 96 жылы осы елбасының жарлығымен дарынды мектептерді дамыту және мемлекеттік қолдау көрсету керек деген жарлығымен ашылды. Осы 20 жыл ішінде 99 оқушымыз біздің алтын белгімен бітірді. Әрине, бізде өзіміздің облысымызда облыстық мамандандырылған мектеп-интернаттар санаулы, соның бірі іргелісі осы физика-математика мектебі. Әрине, озат оқушылардың шықпауы мүмкін емес. Мақтан ететін осы оқушылардың арасында ата ауызда жүрген балалар бар ма? Әрине, мақтан ететін. Қазір Назарбаев университетінде оқып жатыр Жекеев Мират. Бұл әлемнің дойбыдан 7 дүркін чемпионы, гроссмейстер, облыс жыл адамы. Және Москвада өткен ғылыми жобалар жарысының алтын алқа иегері. Өте жан жақты бала, қазір осы Назарбаев университетінде оқып жатыр. Сол Жекеев Миратымызды біз мақтан етіп мектеп болып айта аламыз. Әрине, ол балаға да, ол жігітке де сіздің мектебіңіздің атын осы елге танытып жүрген үшін алғысымызды айтамыз, ұстаздық алғысыңыз. Әрине, Сандуғаш Мұратқызы, өзіңізге кезек келіпті. Сіздің мектепте бұл шаралар, лицейде бұл шаралар қалай өтіп жатыр? Рахмет. Біріншіден осы ақтөбеліктерді, жалпы қазақстандықтарды алғыс айту күнімен құттықтаймын. Бұл әрине кезегінде тұрған сондай мереке. Біз байқалмаймыз, кейде ата-анамызға, ұстазымызға,
жан-жақта болып атқан тіптен елбасының сындарлы саясаты осының барлығын арқасы. Алғыс айту әдейі бір күн бергені өте қуаныштымыз. Енді біздің мектепте жалпы патриоттық тәрбие беру мақсатында. Бізде қазіргі таңда 170 оқушы оқиды. Сол екі бағытта жұмыс жасайды, әскери және спорттық. Енді біздер алғыс айту күнін жүзеге асырғанда кіргеннен бастап тілек ағашын орналастырдық. Әрбір бала, әрбір ұстаз келген қонақ атана болсын өзінің тілегін айтып, сол жаңағы лента байлап, содай арғарата сосын жұмыстар жалғаса береді. Ең бір тағы бүгін өтілген өзге ұлт өкілдерімен кездесу. Үлкен ардагер ұстаздарымызбен дөңгелек стол өткізілді балаларда. Негізінен бізде патриоттық тәрбие. Содан кейін әскери танымдылық сабақ өтіліп, арманым отаныма адал қызмет ету деген. Негізінен бізде тату тәтті өмір сүріп жатқанымыздың айғағы интернат болғаннан кейін балалар бізде күндіз түні өзге ұлт өкілдерінің де балалары бар. Және жетістікке жетуде жеңіс жолында олар Қазақстанға осындай өздерінің үлесін қосып жатқан мақтан етеді. Мен жалпы бізде жүргізіп жатқан жұмыстардың негізі осы. Сосын кіргеннен біздерде бастап оқушылардың шығармашылығы, мен Қазақстанды тұрып жатқан мақтан етем, барлық әлем мен үшін тақырыбында сурет көрмесі, шығармалар байқауы өздеріңде жүріп жатыр. Енді бүгін қарбалас болып жатқан шығар мектептерде. Ертең дәл осы күн, 1-ші наурыз ертең осы күн. Ертеңге ұйымдастырылған шараларыңыз қандай? Ертеңге бізде енді мысалға мектепте ертең оқушы ұстазға алғыс айту. Осындай бізге білім бергендеріңіз үшін ұстаз оқушыға алғыс айту. Осындай дарынды мектептің атағын шығарып, осындай мектепте мектептің атын шығарып жатқандарыңызға алғыс айту күні. Сосын ертең бір қабырғаны арнадық. Қабырғаны арнадық, иә. Алғыс айту заборы дейді. Ертең оқушы ішіндегі бүткіл алғысты ана қабырғаға жапсырып шығарады. Бұның өзі бір тәрбие ғой. Әрине. Оның аржағында үлкен тәрбие болған жатыр. Алғыс айта білген адам, ол аржағында ол адамның ақылы, ойы барлығы озық білімі, ең бірінші сана сезімі білімі озық тұр деген. Бұл орайда мысалы болашақта тәрбие сағаттары өтетін шығар осы тақырыпта. Осы алғыс айту күнін дамыту жолында мәселен қандай шараларды ұсынар едіңіздер? Қандай шаралар өткізу керек? Бұл бір күнмен шектеліп қалмау керек. Әрине. Жыл бойы өткізілетін шара. Алғыс айтқаннан ешкім ол кішірейіп қалмайды. Ол алғыс айтқаннан ол бала өседі. Өзіне жақын адамдары көп болады. Алғыс айта білу керек. Баланы осыған тәрбиелеу керек. Осыған тәрбиелеу керек. Баланы жастан, кішкентай, бала бақшадан бастап, баланы осындай тәрбиеге біз осылай тәрбие берсек, әрине ол біздің болашағымыз, біздің еліміздің негізін қалаушы азаматтарымыз болып өседі. Осы тәрбие демекші, патриоттық тәрбие беруде жалпы мектептеріңізде мүмкін үйірмелер, спорттық үйірмелер, мәдени үйірмелер бар шығар. Балаларымыз қанша бала оған тартылған, осы жөнінде айтсаңыздар. Бізде негізінен енді спорт класстары болғаннан кейін әскери бағытта барлық баламыз 100% тартылған. Негізінен бізде де грек-рим, дзюдо, бокс және еркін күрес жұмыс жасайды. Біздің Есет Батыр атындағы лицей-интернаттың 32 оқушысы спорт шеберінің үміткері. Және Қазақстандық чемпионатымыз 28. Және бір баламыз Еуропалық призер Кенгелев деген оқушымыз. Бұның барлығы енді ертең жалғасын табады. Осы спорт секцияларында қойылып тұр. Жұмыс жеңіске ұмтылдырған жаттықтырушылар деген шара жалғасын табады ертең біздерде. Жаттықтырушыларға алғыс айтамыз. Сіздерге алғыс. Бүгін эфирге келгендеріңізге, бізге қонақ болғандарыңызға, осындай жақсы әңгіме айтқандарыңызға, сұрақтарға жауап бергендеріңізге әрине. Келіп тұрыңыздар. Жаңалықтар, жақсы жаңалықтар күтеміз сіздерден әрдайым. Сіздерге есігіміз әрдайым ашық. Ақпараттарыңыз болса бөлісіп тұрыңыздар. Және ертеңгі
алғыс айту күнімен мен барша біздің көрермендерімізді Ақтөбеліктерді құттықтайық. Сіздерге де алғысым шексіз. Сіздерге де алғысым шексіз. Құрметті көрермен, бізге берген уақыт осымен тәмам. Біздің студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап берген Қаракөз Еңсеген қызы Тілеумағанбетова, Ақтөбе облыстық мамандандырылған физика-математика мектеп-интернатының директоры және Сандуғаш Мұрат қызы Нұрмағанбетова, Есет Батыр атындағы Ақтөбе облыстық мамандандырылған көп салалы лицей-интернаты директорының орынбасары. Бүгінге осы, амандықта жүздескенше.